Біздің арнаның түсірілім тобы Ресейдің Барнаул қаласында өткен халықаралық сауықтыру туризміне барып келді. Осымен төртінші рет өтіп отырған шараға қазақстандық журналистер алғаш рет қатысып отыр. Форумның мақсаты ел аралық байланыс орнатып туризмнің дамуына жол ашу. Шара барысында конференция, дөңгелек үстел, шеберлік сағаттар ұйымдастырылды. Шараға Мәскеу, Новосібір, Барнаулдан арнайы сарапшылар шақырылып, форумға жиналған шетелдік бұқаралық ақпарат құралдарына дебаттық алаңдар өткізілді. На сегодняшний день Казахстан, мы его хоть и считаем ближним зарубежем. Біз Қазақстанмен ең жақын көршіміз ретінде жақсы байланыс орнатып келеміз. Екі елде өтетін форумдар мен түрлі шараларға белсенді қатысамыз. Табиғатымызда ұқсастықтар өте көп, сондықтан біз бір-бірімізден жақсы дүниелерді үйренуге тырысамыз. Бұл екі халықтың да сауықтыру шараларына қажетті деп ойлаймын. Самый высший, на мой взгляд, показатель, то есть это экология. Пресс-тур барысында журналистерге Барнаулдың әсем табиғаты таныстырылды. Шара екі ел арасындағы қарым-қатынасты нығайтуға бағытталған. Бұл ретте форум қатысушыларына Ертіс-Баян өңірінің де туристік кластері туралы айтылды.